Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар? Так, бәріміз дайынбыз ғой, бәрі дұрыс болса, плюс қойыңдар, мен қазір сабақты бастаймын, не? Бәрі көрінген шығар, е? Алып кеттік ендеше. Так, бүгінгі талдайтын нұсқамыз бізде 28-ші нұсқа. Жалпы, бүгінгіміз 100 нұсқадан, я пробник келіп жүрген 100 нұсқа бар ғой. Сол 100 нұсқалардың ішіндегі 28-ші нұсқаларды талдаймыз, е? 28-ші нұсқа осы 100 нұсқаның ішіндегі. Так, ең бірінші сұрақ бізде саңырауқұлақтардың қоректік қор заты дейді. Саңырауқұлақтардың қоректік қор заты бізде жануарға ұқсайды. Бұл бізге жалпы жануарларға ұқсайды, сол себепті оларда қор заты гликоген болады. Жалпы саңырауқұлақтар бізде екі түрлі қасиет көрсетеді. Саңырауқұлақ бірінші өсімдікке тән қасиет көрсетеді. Екіншісі жануарға тән қасиет көрсетеді. Өсімдікке тән қасиеттері ол бір орында жағы үздіксіз бір орында тұрып қозғалмай өсуі. Одан кейін тағы да жағы өсімдікке тән қасиеттерін соларды айтуға болады, е? Ал енді жануарға тән қасиеттері ол қоректік қор заты гликоген болуы. Ал жануар өсімдіктерде мысалы крахмал, е? Қоректік қор заты крахмал. Ал жануарға тән қасиет болуы гликоген болуы және дайын қоректік заттармен қоректенуі деген сияқтылар, е? Жақсы, екінші сұрақ. Қос жарнақты өсімдік. Жалпы өсімдіктер тұқымына байланысты екіге бөлінеді, е? Бірінші дара жарнақты, екіншісі қос жарнақты деп бөлінеді. Дара жарнақты дегеніміз мысалы, мынау мысалы тұқым болса, тұқымы жалпы екіге бөлінуі қиын. Ал енді қос жарнақты дегеніміз мысалы, мынау ас бұршақ десек, ас бұршақтың ортасы мысалы кішкентай сызығы бар, е? Мысалы тұрақ басып қалсақ екіге бөлініп қалады, е? Мысалы мысалы қиярда да осындай тұқымдар болады мысалы. Демек бұлар екі түрлі екі жарнақ болады мына жақта және мына жақта. Ал мыналар да дара жарнақты, бір ғана жарнақ болады. Дара жарнақтыларға бидай, так тағы да басқа мысалы күріш деген сияқтылар, е? Мысалы так пальма, сұлы, банан, жүгері барлығы мысалы дара жарнақты. Енді қос жарнақты бізде қияр болады сонда. Жақсы, енді ары қарай үшінші сұрақ. Жабық тұқымды өсімдіктерге тән дейді, е? Жабық тұқымды өсімдіктер бізде осы жерден толығырақ айта кететін болсам, өсімдіктерді жіктеген кезде біз екіге жіктейміз. Бірінші төмен саттағы өсімдіктер, екіншісі жоғары саттағы өсімдіктер. Жоғары саттағы өсімдіктер. Ал жоғары саттағы өсімдіктердің өзі екіге бөлінеді. Біріншісі споралы, екіншісі тұқымды. Тұқымды деп екіге бөлінеді. Ал енді тұқымды өсімдіктердің өзі екіге бөлінеді. Біріншісі ашық тұқымды. Так, екіншісі жабық тұқымды деп бөлінеді. Так, жабық тұқымды дегендеріміз гүлді өсімдіктер ғой. Гүлді өсімдіктерді біз жабық тұқымды өсімдік дейміз. Ендеше жабық тұқымды өсімдіктерге тән жаңағыны айтып отырмыз, көбею мүшесі гүл, е? Гүлді өсімдіктер жабық тұқымдылар. Ең дамыған өсімдіктер осы жабық тұқымды өсімдіктер, е? Ал ашық тұқымды дегеніміз мысалы қарағай мысалы, е? Арша, шырша мысалы. Жақсы, қылқан жапырақтылар бізде ашық тұқымды болады. Сонымен үшінші сұрақтың жауабы е болды. Төртінші сұрақ. Медузаның денесінде болмайтын бөлік бізде табан болмайды. Медузада табан болмайды. Так. Ендеше ары қарай бесінші сұрақ. Шаян тәрізділістерге жатады. Циклоп. Шаян тәрізділістерге циклоп жатады. Оны енді кешеде айтқанбыз. Алтыншы сұрақ. Ең алғаш жалпақ құрттарда пайда болған жүйе. Так. Ең алғаш жалпақ құрттарда қандай жүйе пайда болды? Қазір мен үлкейтіп қайтадан. Зәр шығару
немесе бөліп шығару жүйесі пайда болған, иә? Жаңа жалпақ құрттарда. Так, жалпақ құрттарды білесіңдер, ақсұлама деген сияқты, иә? Сиыр жармасқақ дегендер. 7-ші сұрақ. Сирек кездесетін қан ұйымайтын ауру бізде гемофилия. Гемофилия дегеніміз қан ұйымайтын ауру, иә? Не үшін себебі? Кеше де айттық қой деймін осыны, иә? Жалпы амин қышқылдарының орны, нәрездердің орны ауысуынан жалпы болатын ауру, иә? Так. Так, енді келесі. Дыбыс сүйекшелері орналасқан құлақ бөлігі. Ол бізде ортаңғы құлақ. Дыбыс сүйекшелері орналасқан құлақ бөлігі ортаңғы құлақ. Дыбыс сүйекшелері деп отырғанымыз қандай сүйектер? Балғашық, үзеңгі деген сияқты, иә? 9-ші. Жасуша мембранасының сұйықтықты қабылдауы. Пиноцитоз болады. Жасуша мембранасының сұйықтықты қабылдауын пиноцитоз деп атаймыз, иә? 9-да Д болады. Ал 10-ды көрейік. Тұқым қуалау өзгергіштігінің гомологиялық қатарлар заңын ашқан ғалым. Так, Вавилов, иә? Тұқым қуалау өзгергіштіктерінің заңдарын ашқан бізде Вавилов. 11. Тек қысқарған өркенге ғана орналасады дейді. Тек қысқарған өркенге орналасатын ол гүл бүршігі, иә? Қысқарған өркен дегеніміз жалпы өркен, так, ол жерде өркен жойылып кетеді, оның орнына гүлдің сағағы шығып, сол гүлдің бүршігі орналасады, иә? Демек жалпы бұндайларды біз гүл бұл гүл бүршігі болып табылады. 12-ші сұрақ. Тамыр аяқтылардың типінде жатады. Тамыр аяқтылар бізде амеба жатады, иә? Евгелина ол талшықтылар болады деген сияқты ары қарай жаңағы басқа кластарға жатады, тамыр аяқтылар амеба. Так, немесе жалған аяқтылар деп айтамыз. 13-ші орман құсы. Орман құсы бізде тоқылдақ. Жақсы білесіңдер, енді тоқылдақ орманда, орманның санитары деп айтамыз, иә? Қаз енді ол деген суда деген сияқты. Орманда емес, бүркітенде ол далада, иә, тау биік нелерде, пингвин мұзда, еріктер суда, сонымен тоқылдақ болады. 14-ші ағзаны микробтан, ультракүлгін сәулелерден қорғайтын тері қабаты. Так, ол бізде эпидермис. Эпидермис жалпы эпидермис деп жалпы енді терінің сыртқы түлеп түсетін, иә, жаңағы қабатын айтамыз. Так, 15. Адам организмінің ішкі ортасы, ол бізде қан, ұлпа сұйықтығы, иә? Демек, е жауабы. Ұлпа сұйықтығы, қан, лимфа. Ішкі ортасы деп айтамыз, иә? Так, 16. Апардин тұжырымдамасын дамытқан ағылшын биологы Холдейн болады. Апардин тұжырымдамасын дамытқан Холдейн, иә? Так, 17. Физикалық мутаген. Физикалық мутаген ол бізде радиоактивті сәулелер болады. Жалпы, үшке бөлінеді. Біріншісі физикалық мутаген, екіншісі биологиялық, үшіншісі химиялық мутаген. Ендеше жалпы, біз химиялыққа не жатқызамыз, мысалы, химиялыққа, мысалы, никотин қышқылы, мысалы, деген сияқты. Химиялық заттарды айтамыз ғой, иә? Ал енді сәулелер болса, мысалы, оны біз физикалық дейміз. Так, енді 18-ге қараймыз. Жарық сәулесінің сынуы торлық қабықтың сыртында қиылысады дейді. Бұл жерде сығырлық, иә? Жарық сәулесінің сынуы торлық қабықтың сыртында қиылысатын ол сығырлық. Так, 19. Плазмадағы нәруыз. Плазмадағы нәруыз ол альбуминдер. Қан плазмасындағы нәруыздар, иә? 20. АА, Б, генотипі түзетін түрлі гаметалар саны. Так, бізде мына жерден жазып көрейік. АА, Б. Так, мынадан былай. Мынау мен мынау қосылады. АА, Б. Мынау мен мынау қосылады. Ой, бір мен, так, мынау былай.
Sonra AB. Sonra kiyin AB. Senin mınav mıyım mınav? Sonra AB. Sonra bir türlü geometri, iki türlü, üç türlü, dört türlü geometri tuzdur. Demek biz 20'a D cevabını belirleyemiz. Geometriler dört türlü geometri tuzdur diye. Tak, şimdi arğaray. 21. Gül şoğuru sivit ösümdükler. Sivit gül şoğurlu ösümdük dediğimiz buna da yok. Mesela neyini alatın bu sağıya? Kumbağa salatın bu sağıya? Osunday köp degen jağı gül şoğurlar bolat. Sol güllerin orna jağı kadimgi pisteler ya, solar orunasat. Tak sonumen biz bak bakta da jatkızamız endişe bunu dur şaptan tanıp kurek. Gül kürke var aytpakşı, gül kürke. Kumbağız. Bak bak ögüşüp sonmen osu üç жообун дұрыс деп таңдаймыз. 22-ге көшеміз. Қынадан алынады. Қынадан бізде қант алынады, бояу алынады, спирт алынады және лакмус алынады. Лакмус, спирт және қант бояу қынадан алынатын заттар. Так, жақсы. 23. Өрмекші тәріздестер класына жататын жәндіктер дене бөлімдері. Так, оларда құрсақ және бас көкірек. Өрмекші тәріздестер бас көкірек және құрсақ. Мына бас пен көкірек екеуі бір нәрсе. Бас мен көкірек бірігіп кеткен деген сөз. Бас көкірек сосын құрсақ. Ал енді бізде нелер бунақ денелілер десе, онда бізде бас бөлек, көкірек бөлек, сосын құрсақ бөлек иә. Деп үшке бөліне дейін мынау жаңағы өрмекші тәріздестер бізде бас көкірек құрсақ 2 2 24 өрмекшілердің дене бөлімдері тағы да сол мен бас көкірек құрсақ екі рет қайталанып кеткен екен иә 25 көру аймағының орналасуы так көру аймағы бізде үшеуде де орналасқан иә үшеуде бөлігінде орналасқан так ары қарай 26 сопақша ми арқылы тіршілік үшін маңызды көптеген рефлекстердің доғасы өтеді дейді. Бізде жүрек қан тамырлары сосын тыныс алу және қимыл қозғалыс қорғаныс рефлекстері өтеді. Так, 27 қозғалмай байланысқан сүйектер. Жалпы енді сүйектердің байланысуы қозғалмалы сүйектер, жартылай қозғалмалы және қозғалмайтын сүйектер деп бөлінеді. Соның ішінде дегенде бізге қозғалмай байланысқан сүйектерді сұрап тұр екен. Ми сауыты, енді мидың сүйектерінің қозғалатынын біз ешқашан елестете алмаймыз. Сосын 8 көз. 8 көз дегеніміз құймышақ бөлігінде орналасқан, иә. Сүйек. Жалпы 8 тесігі бар, сол себепті 8 көз деп аталады, иә. Бұлар қозғалмайтын сүйектер. Жақсы, 28-ге көшеміз. Нәруыз биосинтезі. Нәруыз биосинтезі дейді. Так, бұл жерде бізде транскрипцияны айтуға болады және трансляция. Трансляция мен транскрипция осы екеуі нәруыз биосинтезі ның негізгі процестері болып табылады, иә. 29. Шала түрленіп дамитын ағзалар. Шала түрленіп дамитын бізде 3-ке. 3 кезең, иә. Ал енді толық түрленіп даму ол толық болса 4 кезең. 1 2 3 4. Ал енді тура даму ол 2 кезең. Ендеше бізге шала түрленіп даму керек. Бұл кезде жұмыртқа так. Жұмыртқа демесіл имаго деген жағы 3 кезеңге. Ал енді толық түрленіп даму болса жұмыртқа демесіл қуыршақ имаго болып төртеуге бөлінеді. Так, ендеше бізде шегіртке шала түрленіп дамиды. Содан кейін бақа шала түрленіп дамиды. Өйткені, мысалы шегіртке шала түрленіп дамиды дегеніміз ең басында ол жұмыртқадан ары қарай дернәсіл дегеніміз әлі толық дамып жетілмеген қанаты да жоқ деген сияқты. Ары қарай имаго толық дамыған шегіртке айтамыз, иә. Бақа мысалы басында жұмыртқа, одан кейін дамиды нелер, шөміш балық деген сияқты сондайлар, иә. Кейін келе келе неге айналады? Бақаға айналады, иә. А, Д сосын
F жауабы bit. Так, енді 30-шы сұраққа көшеміз. Лизосомалар өтеді. Лизосомалар бізде Golgi аппаратынан өтеді. Лизосомалар Golgi аппаратында түзіледі. Так. Так, ендіше біз ары қарай химияға өтейік. Жақсы. Химияны бірден талдап кетейік. Ал сендерде бәрі дұрыс болып жатыр ма? Не болып жатыр? Көре сай, не? Жақсы, молодец. Ал кеттік ендіше. Жиырма сегізінші нұсқа тоже химиядан бұл, иә? Бұл химия бізде. Бірінші сұрақ. Бір сатылы диссоциацияланатын қосылыс. Бір сатылы диссоциацияланатын қосылыс дегеніміз, мысалы, мына формулалар білу керек, біз неше сатылы диссоциацияланатын білу үшін, күкіртсутек қышқылы дейді. H2S болады. Фторсутек қышқылы. H2 болады. Мына жерде хром қышқылы дейді, мысалы. H2HOMO4 деген сияқты, иә? Немесе басқа да жазуға болады. Так, орта фосфор қышқылы мысалы H3PO4. Көмір қышқылы H2SO3. Бізге бір сатыда дейді. Бір саты болса, мысалы, бізде мына жерде мынаның астында 2 деген сан бар, бұл 2 саты. 3 деген сан бар, 3 саты. 2 саты, мынау да 2 саты. Даже мына диссоциацияланбайды, газ ғой өйткені. Сонымен бір сатты диссоциацияланатын бізде фторсутек қышқылы. Қалай болады? H+ қосамыз. Фтор минус болды, осымен бітеді, иә? Демек дұрыс жауабы бірде Б жауабы. Екінші сұрақ. H3PO4 диссоциациялану кезіндегі екінші сатыдағы ионның атауы. Так. Енді екінші саты дейді. Бірінші біз мынаны диссоциациялап көрейік, иә? H3PO4. Бірінші сатысында бір H-тан айырылады, қосамыз. H2PO4 3 минустан 2-ні аламыз, сонда минус 1 қалады, иә? Так, енді екінші сатысын жазамыз, мына бірінші саты. Екінші сатысын мынаны көшіріп жазамыз. H2PO4 минус. Сонымен тағы бір H-тан айырылады, H+ қосамыз. H1H қалды, енді H4PO4 2 минус. Енді сосын 3-ші сатысы бар, енді 3-ші сатысын жазбай ақ қояйық. Дұрыс жауабын бірден айта берейік. Так. Екінші сатыдағы ионның атауы, мынаның атауы дейді. Бұның аты бізде гидрофосфат ионы. Бір гидро, мынаны ашты гидро дейміз. Гидрофосфат ионы, демек Е жауабы, екіге Е жауабы. Енді мынаның атын атау десе не болады? Екі аш бар, демек дигидрофосфат болады. Мынау дигидрофосфат ионы. Мынау әшейін гидро. Гидрофосфат ионы. Өйткені бір аш бар, иә? Жақсы, демек Е жауабы. Енді үшке көшеміз. Үшінші сұрақ. Мынадай реакция теңдеуі берілген. Так, тепе-теңдіктегі жүйеде сутектің концентрациясын арттырғанда дей ма? Азайтқан деген. Концентрациясын азайтқанда қандай жағдай орнайды дейді. Так, енді қарандар. Сутектің концентрациясын азайтатын болсақ. Сутектің концентрациясын нарқын азайтатын болсақ, е? Онда бізде мұна жақтықа аз болады да, мұна жақтық көп болады. Енді мұна жақтық азайып жатыр, енді ше жаңағы аз жаққа қарай жылжиды ғой. Концентрацияның негізгі бағыты мұна қай жақтық азайып жатыр, соған қарай жылжиды. Демек, дұрыс жауабы тепе-теңдік солға ығысады. Солға ығысады, иә? Сол жақтық аз болса, солға ығысады. Оң жақтық аз болса, оңға ығысады. Жақсы, енді 4-ші сұраққа көшеміз. Периодтық жүйе бойынша солдан оңға қарай бейметалдардың тотықсыздандырғыштық қасиеті дейді. Мына жақта мысалы натрий бар, мына жақта хлор, фтор дегендер, мына жақта литий, натрий бар, иә? Так, мына жақтағы элементтер +1, +1 тотығу дәрежелері, мына жақта -1, -1. Мыналар бізде тотықсыздандырғыш болады. Металдар бізде көбінесе тотықсыздандырғыштар. Ал бейметалдар біздің көбінесе тотықтырғыш болады, иә? Ендеше бізге солдан оңға қарай
содан оңға қарай бейметалдардың тотықсыздандырғыштығы қайтеді? Тотықсыздандырғыштығы әлсірейді. Демек, 4-ке D жауабы. Ой. Так. Бейметалдардың тотықсыздандырғыш қасиеті бізде әрине әлсірейді, ха? Демек, бізде E болады, ха? Тотықсыздандырғыштығы артады, тотықсыздандырғыштығы әлсірейді. 5-ші сұраққа көшеміз. Тірі организмдегі нәруызды құраушы бейметал. Нәруызды құраушы бізде N. Демек, 5-те так. Азот болады. Нәруызды құраушы бейметал азот, иә. Екені нәруыздың негізгі құраушылары NH2, CH2, COOH. Глицинді амин қышқылын айтып көретін болсақ, сол жерде азоттың бар екенін байқаймыз, иә. Жақсы, енді келесі так, 6-шы сұрақ. Нан пісіруде қамырдың жақсы көтерілуі үшін қолданылатын қосылыс бізде натрий H2OH, ас содасы, натрий H2OH. Бұны біз ас содасы деп айтамыз. Демек, 6-да С. Жақсы. 7-ге көшеміз. Амин тобымен байланысқан радикалдың табиғатына қарай бөлінеді дейді. Амин тобымен байланысқан радикал, мысалы былай ғой. Мысалы NH NH2 жоқ, CH3 NH2 болса, ол бізде біріншілік болады. Біріншілік. Егер CH3 NH CH3 болса, онда бұл екіншілік болады. Екіншілік. Ал енді егер CH3 N CH3 CH3 болса, мынау бізде нешіншілік болады? Үшіншілік болады. Бірінші, екінші, үшіншілік екендегі қарамақтаймыз. Бірінші, екінші, үшіншілік екен. Мына жерде N-ның жанында 2 H бар. Мына жерде N-ның жанында 1 H бар. Мына жерде N-ның жанында ешқандай H жоқ. Демек, N-ның жанында 2 H болса, енді қарапайым тілмен айтқанда біріншілік болады, екіншілік, үшіншілік. Демек, табиғатына қарай нешеге бөлінеді екен? Байланысына қарай 3-ке бөлінеді екен, иә. 8-ші сұраққа көшеміз. Амин тобымен байланысқан радикалдың табиғатына қарай тағы да сол ғой жаңағы, иә. 3-ке бөлінеді. Так, 9-ші сұрақ. Гимнастикалық снарядтан ұшып кетуден сақтану үшін спортшы алақанына жағатын ұнтақ магнезия болады. 9-да D. Магнезия. Енді оны жақсы білетін шығармыз, иә, құрамында магний бар қосылыс қой. Ақ ұнтақ. Металдың молекулалық массасы бізде CH4 қосамыз 12, қосамыз 4 тең 16. Дұрыс жауабы С болады онда. 11-ші сұраққа көшеміз. Ортақ электрон жұбы әрекеттесуші атомдардың біреуіне қарай ығысқанда пайда болатын байланыс. Мысалы былай. H пен хлор болса, мына жерде 1 2 3 4 5 6 7 электрон бар. Мынада 1 электрон бар. Мынаның электр терістігі бізде 3,3, иә, электр терістігі хлордікі қанша болады? 3 болады. Мынаның электр терістігі 2,1 болады. Демек, электр терістігі жоғарысы бізде хлор. Сол себепті электрон буттары хлорға қарай ығысады, иә. Демек, бұндай байланысты, H пен хлордың арасындағы байланысты біз ковалентті полюсті дейміз, иә. Бір жаққа қарай полюстен былай ғой. H пен хлор болса, мына жағы дәу, мына жағы кіші болады. Электрон тығыздықтары хлорға қарай ығысады. Демек, полюстен, иә, полюсті байланыс. 12. Массасы 188 грамм калий оксиді сумен әрекеттескенде. Так. Калий 2O плюс H2O тең калий OH теңестіреміз 2. Түзілетін сілтінің массасы X. Мынауымыз 56-112 болады мр, иә. Мынау 188 грамм калий оксиді. Мына жерде 78, 79, 80, так, 94 па? Так, енді ары қарай X-ті аламыз. X тең болады 188, көбейтеміз 112, білеміз 94 тең.
Так, көбейтіп бөліп көріңдер, мен қазір мына жақта бір қарап шығайын. Жақсы, бәрі көрініп тұр ғой, бәрі дұрыс қой. Енді ары қарай есеп шығарып кеттік. Сонымен 12-де бізде дұрыс жауабы С болады, 224 болады. 224 деген жауап дұрыс болады. Жақсы, енді 13-ші есепке көшеміз. 13. Құрамда 40% көміртек және 6,7% сутек болатын карбон қышқылы дейді. Так, 40% не дейді? Көміртегі. 6,7% не дейді? Сутек дейді. Енді карбон қышқылының құрамында не болады? Карбон қышқылының құрамында көміртек, сутек, оттек болады. Ендіше көміртек 40%, сутек 6,7%, ендіше оттек қанша пайыз? 40-ты мынау 100 азайтамыз. 40 қосылған 6,7 болады. Сонда 46,7-тен 100 азайтатын болсақ 53,3 па қанша болады? 53,3% оттегі болады, иә? Жақсы, енді берілмеген оттегін біз осылай тауып аламыз. Ой. Ендіше біз 40-ты 12-ге бөлеміз. 40-ты 12-ге 6,7-ні 1-ге, сонда мына жерде 6,7. Так, мына жерде 40-ты 12-ге бөлсек, 12 3,3 па? Енді примерно есептеп тұрмын. 53-ті 16-ға бөлсек, 16 3,3 дейікші, ә, жарайды. Ендіше барлығын 1-ге бөлейік. 3,3-ке бөліп тастайық үшеуінде. Сонда мына жерде 1, мына жерде 2, мына жерде 1 қалады. Так, енді карбон қышқылы болу үшін міндетті түрде кемінде 2 оттегі болу керек. Сол себепті бұның барлығын 2-ге көбейтеміз, көбейтеміз 2-ге. Сонда 2-нің 2 4-ке, 4-тің 2-ге қатынасы. Так, енді балалар, көміртектен 2 бар деген сөз. Онда CH3S деп қояйық, иә? Көміртектің 2. Содан кейін оттектің 2 бар. OOH дейік. Мен жерде H-тан 4 бар, 3, 4H. Мен жерде 3H, мынау мен 4H. Демек, осы жауабы дұрыс болады. CH3, COOH болады. Енді жауапты тексеру үшін MR 60 болу керек екен. Тексеріп көреміз, MR 15, так барлығы 60 болды. Демек, дұрыс жауабы бізде қай қышқылы екен. Бұны біз сірке қышқылы деп атаймыз негізі. Сонымен 13-те дұрыс жауабы немесе бірінші аты сірке қышқылы. Екінші аты этан қышқылы. Өйткені екі көміртегі бар ғой, сол себепті этан қышқылы. 13-те Д болады. Так, қалай есептеу керектігін түсіндік қой, иә? Енді ары қарай 14-ші есепке көшеміз. Табиғатта глюкозаның түзілу реакциясы теңдеуі. Глюкоза дегеніміз бізде С6H12O6 болады. Ол біз табиғатта түзілу үшін не керек? Фотосинтез керек. Фотосинтез. СО2 плюс H2O глюкоза және оттегі түзіледі. Так, ендеше осындай теңдеу бар ма екен көрейік. 14-те міне СО2-ге H2O-ны қосамыз. Міне мынау және мынау түзіледі. Так. Не болып кетті? Мына жерде оттегі қайда? Оттегіміз оттегі түзілу керек қой, және глюкозадан сырт оттегі түзілу керек. Так. Ендеше мына реакциямыз бізде қате жазылып кеткен екен. Мына жерде СО2 емес, мынау 6O2 болады. Реакция қате жазылып отыр, иә? Жақсы, ендіше мына жерде мынау жарық деген сөз, иә, мына белгі, жарықтың белгісі. Демек, ауадағы жағы лас газ, мысалы СО2-ні және суды өзіне сіңіріп, жарық қатысында фотосинтез процесі жүреді. Жүрген кезде глюкоза түзіледі және оттегі түзіледі, демек Д жауабы дұрыс болады. 15-ші сұрақ. Мынадай беріліп тұр. Болатын қосылыстардағы күкірттің және хромның тотығу дәрежелері қанша болады дейді. Мына жердегі көрейік. Натрий 2 SO3 деді минус 2 3 6 6-тан 2 азайтамын, сонда плюс 4 болады, иә? Күкірттікі плюс 4 болады. Енді екіншісі мынаны көрейік. Натрий 2 SO4 минус 2 болады, 4 пен 2 8, 8-ден мына 2 азайтамын, сол кезде плюс 6.
4 volt plus 4 plus 6 volt dendim. Natriy 2 krom. Natriy 2 krom o 4 degrik. Minus 2 4 x 8. 8'den 2 nasıl edemiz. Plus 6 ye. Tak plus 6 volt krom. Yendi natriy 2 krom 2 o 7 degrik. Natriy 2 krom 2 o 7. Minus 2 4 7 x 14. 14'den 2 nasıl edemiz. Sonda 12 kaladı. 12'ni biz 2 bölüm. Sonda plus 6 kaladı. Sonunda dürüst cevabı reti boyunca boğanda 4, 6, 6, 6 boğadı. Tak, onda cevap var mı ekin köylek? Yani plus 4, yani ye cevabı adı. Plus 4, plus 6, plus 6, plus 6. Tak, sonunda ye cevabını dürüst deyip tabamız. Tak, bunlar da esip degen kizden tağda eske sala gideyim. Kalay esip deyip jatkanımızda eğer 7 men mına 2'ni köbeytemiz. 14 болады. 14'ten мынау 2 мен 1-ді өткенде 2 болады ғой, сол 2-ні айтам, сонда 12 қалады. Сол 12-ні мына индекс 2-ге бөліп тастаймын, сол кезде плюс 6 шығып отыр, иә. 16-ға көшеміз. 16. Былай дейді. 11.2 литр пропенмен әрекеттесетін дейді. Так, ендеше пропенді жазамыз. C3H6 brom suu brom 2 teng C3H6 brom 2 boladı. Mınamız 11.2 litr. Mınamız 16% brom suu x litr ayık. Mına jerde mınamız 22.4 litr boğanı üçün. Mına jerde massan jazayık 8.16 160 bolat mR. Endi x tağımız. X ten boğadı. 11.2 köbetemiz 160 bölemiz 22.4. Kısqaradı 1-2. 160'da 2 bizik 80 gram boğadı. Endişe biz 80 gramdı ne isteyimiz? Masanın tabu ışın, eritindinin masasının tabu ışın 80 gramdı arayne 16% 0.16 deyip alamızdağı. Sol 0.16'a bölemiz. Сол кезде бізде 500 шығады ғой деймін, иә? 500 шығады. 500 грамм. Ертіндінің масасы 16-да, А жауабы 500 болады. Жақсы, енді ары қарай. 17. Калий хлориді мен калий сульфатының мынадай қоспасының концентрациялы күкірт қышқылымен калий хлориді мен калий сульфатының дейді. Калий хлориді және калий 2 SO4. Екеуінің 1.84 екен екеуінің масасы. Концентрация күкірт қышқылымен екеуіне де H2SO4 қосамыз. Плюс H2SO4. Сол кезде мына жерде калий 2 SO4 плюс H хлор шығады. 2 деп теңестіреміз. 2 болады. Так. Енді мына жерде бізде калий 2 SO4 плюс H2SO4 өзі қайталанады екен, сол себепті мынаны біз мына астыңғы реакцияны жүрет деп айтуға болмайды, жазбай қойсақ та болады, иә. Күкірт концентрациясы күкірт қышқылымен өңдегенде так, мына жерде бізде калий сульфаты алынды, қоспаның құрамы қанша грамм екені қалып қойған ғой, иә. Так, балалар, мына жерде мен жаңағы мына есепті жасаған кезде бір мәліметті мына жерде қалып қойыпты. Өңдегенде мынадай грамм калий сульфаты алынды деген сөз бар болатын негізі мынаншы. Соны мен қанша грамм екенін ұмытып қалыппын негізі. Бір сан мына жерде кесіліп қалып қойған ғой. Ендіше бұндай есептерді есептеудің оңай жолына көшейік. Оңай жолы мынау. Бізде 1.84 грамм болып тұр, 1.84. Мына екеуін қосып шығыңдар. Қайсысында 1.84 шығады? Мынаны мынаны қосқанда шығады ма? Мынаны мынаны қосқанда шығады ма? Қайсысын қайсына қосқанда 1.84 шығады? Мысалы, бұны көрейікші. Мынау мен мынаны қосып көрейік. 0.48 қосамыз 1.36. Так. 1.36 я дұрыс. Мына жерде 4 8 1.84. Демек дұрыс жауап болады.
Ең оңай әдісі осы, егер жаңағы ресеттің деуімен шеше алмай ресеттің деуін өшіріп тастаған себебім мына жақтағы жалпы масса бізде кесіліп қалыпты, оның біз қанша екенін білмейміз, сол себепті оңай жолмен шығарып жатырмыз. 18-ші есепті қараймыз. Бейтараптану кезінде 5,3 грамм сусыз соданы алмастыра алатын сахардың мөлшері. Так, ендеше балалар былай істейміз. 5,3 грамм сусыз сода. Затын мөлшері тең масса бөлінген мр. Ал сусыз содан мр қалай болады? Натрий 2SO, СО3. Натрий 2SO3 болады. Оның массасы қанша дейді? 5,3 грамм. Затын мөлшерін тапсақ 0,05 мол болады. Ендеше осыны алмастыра алатын сахардың мөлшері дейді. Сахар дегеніміз калий 2SO3. Негізінде калий 2SO3 пен натрий 2SO3 бір-бірін алмастыра алады. Зат мөлшерлері бірдей болса. Себебі екеуі де карбонат. Екеуі де сілтілік металл. Демек екеуінің жалпы мынаның затын мөлшері қанша болса, натрий 2SO3-тің сол жаңағы калий 2SO3-тің мөлшері сондай мөлшерде калий 2SO3, натрий 2SO3-ті алмастыра алады. Демек мына С жауабын белгілейміз. 0,5 деп біз натрий карбонатының затын мөлшерін тапсақ болған, иә? Ол бізде сахарды алмастыра алады, орнына қолдануға болады деген сөз, иә? 19-ды көреміз. 4 грамм екен ғой, иә? 4 грамм натрий гидроксидімен әрекеттесуге натрий гидроксиді әрекеттесу азот қышқылының ерінісі жұмсалды дейді. Плюс HNO3 тең натрий NO3 плюс H2O. 200 грамм азот қышқылының ерінісі жұмсалды. 200-ді мына жерге жазамыз. Мына жерге MR63-ті жазамыз. Ерітіндідегі азот қышқылының масса үлесі қанша болады дейді. 4 грамм. 4 грамм мынау. Мынауымыз бізде 40 болады. Ендеше мынаны X деп аламыз. Себебі 200 грамм ерітінді дейді. 200 грамм ерітінді. Демек 200 грамның құрамындағы еріген затымыз аз мөлшерде болуы мүмкін, иә? Ал енді оған белгілі мөлшерде су қосып 200-ге жеткізіп отыр деген сөз. X таламыз. X тең болады. 4 көбейтеміз 63 бөлеміз 40. Неке қысқарады? 1 10 тең 6,3 грамм HNO3 болады. HNO3. Массалық үлесін саптар енді. Массалық үлесі HNO3 тең болады. Еріген затты бөлеміз. Ерітіндіге көбейтеміз 100%-ға. Сонымен еріген затымыз қанша болды? 6,3 болды. Ерітіндіміз 200-ге берілген. Көбейтеміз 100%-ға. Сол кезде шығады. Так, 63-ті 2-ге. Мына 2-ні мен 2-ні қысқарады. Сол кезде 6,3-ті 2-ге бөлетін болсақ, 3,15 па? 15%. Дұрыс жауабы Б жауабы болады сонда. 19-да Б жауабы дұрыс. 20-ші есепке көшеміз. 4 литр сутек хлормен әрекеттескенде сутегі плюс хлор тең 2H хлор реакциясында. 4 литр сутек. 4 литр. Түзілген хлор сутектің көлемі X литр. Мына жерде 22,4 болады. Мына жерде 44,8 болады екісіленгеннен кейін, иә. X табамыз енді. X тең болады 4 көбейтеміз 44,8 бөлеміз 22,4. 1, 2, тең 8 литр. 20-да дұрыс жауабы Д болады. Жақсы, енді 21-ші есепке көшеміз. Протон саны бірдей атомдар. Протон саны бірдей атомдар дейді. Так, ендеше, балалар. Мына жерде қандай санда заттардың протоны бірдей болады? Мысалы қараңдар. Сутегінің протоны плюс 1. 1, иә? Гелийдің протоны 2, литийдікі 3, так, бериллий 4, бор 5, көміртегі 6, азот 7, оттегі 8.
Eş kaysının protonu birbirine teng emes. Al endi bizge onda ne surap tur? İzotoptardın protonları birbirine teng boladı. Sonmen izotop. İzotoptardın protonu birbirine teng. Misal bulay. Misalı sutegin 3 türlü izotopu var. Sutegi 1, sutegi 2, sutegi 3. Эмери бірге тең болатын су деген аты проти. Проти. Эмери екіге тең болатын су дегеннің аты дейтрий. Эмери үшке тең болатын су дегеннің аты тритий. Демек, изотоптардың ғана протон сандары бір-біріне тең болады. Үшеуінің де протоны плюс 1, плюс 1, плюс 1. Ал бірақ та үшеуінің де электрондар 1. Bir elektron, bir elektron, bir elektron. Al oksamaydı, şeyunun neutronlar oksamaydı. Misalı, birincisinin neutronu, proteidin neutronu misalı, jok, nöl boladı. Deytridin neutronu bir neutron boladı. Tritidin iki neutron boladı. Sol sebepte MR'leri oksamaydı. Tagi indir şey, balılar, kıskası biz belgileyimiz. Tritidi belgileyimiz. Deytridi belgileyimiz. Yani proti. Proti bizde F'de. Dur şabı sonu men 21'de A, B, F. Жақсы, енді 28'de қараймыз. Жоғары тотығу дәрежесін көрсететін атомдар. Бұл жерде көміртектің негізі жоғары тотығу дәрежесі 2 емес, ол 4 сол себепті A қате болады. Маргенстің 7-тен жоғарысы жоқ. B дұрыс. С, хлордың ең жоғары тотығу дәрежесі плюс 7 негізінде, мынау 0 емес. Азоттікі дұрыс, азоттың плюс 5-тен жоғары тотығу дәрежесі жоқ. Темірде плюс 3 деген тотығу дәрежесі бар, 2 емес. Кремнийде плюс 4 деген тотығу дәрежесі ең үлкені, 2 емес. Күкіртте плюс 6 ең жоғары тотығу дәрежесі, 2 емес. Хромдікі дұрыс, ең жоғарысы 6 болады. Дұрыс жауап сонымен B, D, H болады. Так, 23-ші сұраққа көшеміз. Сұйытылған қышқылдардан сутегін ығыстыра алмайтын металдар. Сутегі деген бекетіп кесінсіне мына жақта тұрады. Содан кейін бізде болады. Так, ар жағында купрум, мысалы, аргентум, алтын деген сияқты бұлар бізде сутегін ығыстыра алмайды. Демек, оң жағындағыларды белгілейміз. Осы элементтер қайда бар, соны белгілейміз. Демек, бізде міне сынап, жаңа айтып кеткен сынабымыз ығыстыра алмайды. Мыс ығыстыра алмайды. Содан кейін болды сыменді ғана, е? Егер алтын дегендер болса, оны тағы да белгілейтін едік, олар жоқ. 24. Газ күйіндегі алкандар. Газ күйіндегі алкандар деп мысалы, С4-ке дейінгілерді айтамыз ғой. Ендеше МР-і жағы көміртек 4-тен асып кетсе, онда газ емес, ол сұйық болады, е? Одан да жоғары болып кетсе, онда жалпы қатты болады, мысалы 16-18-дер. Так, 24-те сонымен Б жауабы метан газы. Содан кейін Д жауабы этан газы. Содан кейін С жауабы бутан газы. Жаңа айттым мен, С4-тен жоғары, С5 болса уже сұйық болады. С5-тен ары қарай сұйық болады. Демек С1-ден С4-ке дейін не болады? Газ болады. Жақсы, сонымен 25-ке көшеміз. Біріншілік спирттердің атауы. Біріншілік спирттердің атауы. Біріншілік спирттерде бізде так. Міне өзі айтып тұр, е? Бутанол 1 дегенде осы біріншілік спирт болады, е? Метил бутанол 1. Содан кейін міне пропанол 1 деп тұр. Осыны белгілейміз. Содан кейін E H болды, сосын этанолды белгілейміз. Ендеше балалар, сұрақ болуы мүмкін сендерде. Жайды, бутанол 1 дегеннен кейін біріншілік екенін білдік. Пропанол 1 дегеннен кейін біріншілік екенін білдік. Ал енді этанолды не үшін біріншілік деп белгіледік? Себебі этанол бізде екіншілік этанол ешқашан кездеспейді. Өйткені этанол ең қарапайым ғой. Этанол жазсақ CH3, CH2, OH деп қана жаза аламыз. Одан өзге жаза алмаймыз. Одан өзге өзгертіп жаза алмаймыз. Демек, бұл біріншілік болатын себебі ең оңай әдісі OH-тың жанында С, С-тың жанында H-тан 2 бар.
Сол себепті бұл біріншілік болады, иә. Ал мысалы, мынау біріншілік болмайды, мысалы, пропанол 2 дегеніміз, мысалы, не үшін? Қазір жазамын, не? Пропанол 2. 1, 2, 3. Енді мынау OH 2-ге жалғанып тұр деген сөз. Енді CH3, CH3 мына жердің H-ын толықтайтын болсақ, 1, 2. Міне. Демек, мынау көміртек неге жалғанып тұр? OH жалғанған көміртек ол H-тан біреуді ғана қосып алып тұр. Демек, бұл бізде екіншілік болады. Екіншілік. Үшіншілік дегеніміз енді жалпы ешқандай не болмау керек мына жерде. Көміртектің жанында H болмау керек. Сонда ол үшіншілік болар еді, иә. 26-ға көшеміз. Ерітіндісі бейтарап орта түзетін заттар. Бейтарап орта біз айттық өткенде, екеуі де күшті болса мысалы, иә. Мысалға, D жауабында калий 2 SO4. Калий бізде күшті негіз, SO4 күшті қышқыл тудыратын иондар. Так, енді тағы бір жауабын көрейік. Е жауабы. Натрий хлорид. Натрий күшті, хлор да күшті. Екеуі де күшті, демек бейтарап орта болады. 27. Төртінші топ элементінің электрондық формулалары. Төртінші топ болу үшін S пен P-ны қосқанда 4 болу керек қой жалпы. Сол есептесек болады. Мысалы 3 пен 2-ні қоссақ 5 болып кететін жерде болмайды. 5 пен 2-ні қоссақ 7 болып кетеді болмайды. Так, 6 мен 2-ні қоссақ 8 болады болмайды. D жауабын қарайық. Так. 4 пен 2-ні қоссақ 6 болады болмайды. E жауабын қараймыз. 2-ні қоссақ 4 болады. Демек дұрыс жауап E. Және F-ті қарап көрейік. 2-ге 2-ні қоссақ плюс 4. Демек E мен F болады. Ең оңай жолы осы, е. Соңындағы S пен P-ны қоссаңдар жалпы 4 шығатын болса 4-ші топ, 5 шығатын болса 5-ші топ, 6 шығатын болса 6-ші топ болады. 28-ге көшеміз. Салыстырмалы молекулалық массалар 44-ге, 58-ге, 86-ға тең болатын алкандар. 44-ге тең болатын CH3H8-ді көрейік. 36, 44, е, 44 болады. 58-ге тең болатын C4H10. 48, 58. Ал 86-ға тең болатын C6H14, е, 78, 82, 86 болады. Демек осындай үшеуі бар мекен C6H14. A да бар, және E де бар, және F жауаптарында бар. Жақсы, бұл енді оңай деп ойлаймын. Так, енді ары қарай 29-ға көшеміз. Массасы 30 грамм кремний оксиді 30 тонна натрий гидроксидін балқытқанда кремний оксиді 30 тонна натрий гидроксидін балқытады дейді. Плюс 30 тонна натрий OH-ты балқын алынатын тұздың массасы. Так, енді ендеше не түзеді? Натрий 2 кремний O3 деген тұз түзеді және H2 түзіледі, иә. Теңестіріп көрейік. 2 натрий, 2 натрий, кремний 1, кремний 1. Мына жақта 4 оттегі. А, мына жерде H2 ғой. 4 оттегі. H-тан 2 бар, H-тан 2 бар. Теңесті бар, иә. Жақсы, енді ары қарай тұздың массасы x грамм. Так, мыналардың MR-і мынауымыз 60 болады, мынауымыз 80 болады. 30-ды 60-қа бөлсек 0,5 болады. 30-ды 80-ге бөлсек так. Мына жерде енді 8 24 6 0,38 ба, сонда енді примерно, иә. Сонымен үлкені мынау болды. Біз үлкенін сызып тастаймыз да, кішісімен есептейміз, иә. Үлкенін сызып тастаймыз да. Есептейміз, енді мынаның MR-ін тауып алайық. Натрий кремний OH-тың 48, 48-ге қосамыз 28-ді 76. 76-ға қосамыз 46-ны. Шатаспасам 122 шығар, иә. 122. Так, мына жерге жазамыз 122 деп. Енді x табамыз. 30 тоннаны 122-ге көбейтеміз, бөлеміз 80-ге, сонда бізде x шығады. X тең болады 30
көбейтеміз 122 бөлеміз 80. Сонымен так. Мынауымыз бағана бөлгенде так. Дегенде осыны біз көбейтеміз 122-ге. Қырық бес бүтін жүзде жетпіс бес, иә. Егер шатаспасақ, осы Б жауабы шығады. 45.75. Так, енді ары қарай. 30-ші есепке көшеміз. Ацетиленнің жануының термохимиялық теңдеуі екен ғой. Реакция теңдеуін жазып алайық. С2H2 плюс О2 тең СО2 плюс H2O. Теңестіреміз. 2, 5. Так, мына жерде 5 па? 5. Жоқ, 5 болмау керек қой мына жерде. 4 болу керек қой. Ана жерде мүмкін қате жазып кеткен, иә? 4. Мына жерде 2. Жақсы, енді ары қарай. 2600 килоджоул жыл бөлінген. 25% қоспасы бар, 36 литр ацетиленді. 25% қоспасы болса, ол бізде 75% таза. 100-ден 25%-ден азайтамыз 75. Оны 100-ге бөлеміз 0.75. Оны көбейтеміз 36 литрға. Сонда бізде 27 болады ма? 27 литр ацетилен болады таза. Демек, таза ацетилен 27 литр. Оның МРі, малярлық көлемі 2 еселейміз, сонда 44.8 болады. Жылу мөлшері X болады. Асына 2600 жазып қояйық. Енді X таламыз. X тең болады. 27 көбейтеміз. 2600 бөлеміз. 44.8. Так, сонымен бөліңдер, көбейтіңдер қанша шығады екен. Так. Так, сонымен шығады бізде 1500 шатаспасам 67 килоджоул шығады, е? Сонымен дұрыс жауабы 30-да А жауабы болып табылады. Жақсы. Сонымен бізде қазір осы химия және биологияның негізгі сұрақтары бітті. Молодец. Бізде белсенді қатысып отырған оқушыларды көріп отырмын. Асылгүл, Гүлім, Аружан, Назым, Нұрбол, Қамарсұлу, Аружан, Аяжан. Жақсы, жарайсыңдар. Так, ендеше біз қазір каучук тақырыбы бойынша сендерге тапсырма берген болатынмын. Сол тақырып бойынша мен қазір сұрайтын боламын, не? Дайын болып отырыңдар. Так. Так, А варианты дейді, молодец, жақсы. Бір минут, қазір мен жалпы нені шығарам, не? Сұрақтарды шығарам, сол кезде сұрақтарға жауап беріп бастайтын боламыз, е? Так, неден эфирден шығып кетпеңдер, қазір бір минуттың ішінде мен нелерді беретін боламын сендерге. Сұрақтарды, е? Бүгінгі тақырыбымыз негізі каучук болмақ, каучук... тақырыбы. Бұл жерде маңыздану бута дейін жалпы алка дейіндерге байланысты сұрақтар көп кездеседі, е? Бұл тақырып негізі көбінесе қиындық тудырып жатады. Сол себепті теориясын жақсылап жаттау керек біз. Жақсы, енді қазір бастаймыз. Мен қазір номерлейін. Сол номерлері бойынша жауап береміз, е? Ой.
Al bastasak bu adı. Birinci nömer, ikinci. Так, көріп отырайын. Ол үшін біраз көлемін кішірейтейін, иә. Данара қатысып отыр екен. Жарайсыңдар. Көрінбей жатса біраз көлемін де үлкейтейін, иә. Жалпы Нұрбол бастап жауап берді. Каучук, я бүгін каучук. Гүлім хлорапрен деп біріншісіне жауап берді. Молодец, жақсы. Біріншісінің жауабы хлорапрен болады. Жақсы. Дивинил Гүлнұр жауап беріп жатыр екіншісіне. Дивинил акрило нитрил. Так, содан кейін 3-ке Гүлнұр жауап беріп жатыр. Бутадиенді стирол. Жақсы, молодец. Ал 4-ке кім жауап берер екен? 4-ке бірінші болып изопрен дейтін Назым жауап беріп жатыр. Жақсы. Изопрен жақсы. Ал 5-ке 6 химиялық тұрақты дейді Гүлнұр. Химиялық тұрақты болуы, иә, 6. Ал 5-ке ше? 5 масақ күлім 1839 жылы дейді. Жақсы, молодец. 1839 жылы күдер. 7 күкірт бар күйе дейді Гүлнұр айтады. Жақсы, дұрыс, керемет, жақсы, жарайсыңдар. Ал ары қарай тағы да Аружан 7-ні жазып жатыр. Күкірт боп күйе дейді. Ал 8-ге жауап береміз. Так, 8 эластикалық резинке дейді Гүлім. Аружан да жауап беріп жатыр. Демек, 8 бізде эластикалық резинке. 9 хлорапрен деп жатыр. Молодец. Аружан мен Гүлім жақсы жазып жатыр. Так, Гүлнұр бразилиялық тілінде ағаштың көз жасы дейді. 10-ға жауап беріп жатыр. Бразилия тілінде ағаштың көз жасы. Жақсы, Гүлнұр. 11 Лебедев 1932 жылы Назым жазды. Лебедев 1932 жылы синтездеп алды, жасанды каучукты. Бутадиен бірішті. Так, 13-ке Гүлнұр жазып жатыр. Мынадай тонна деп. Так, дұрыс. 25 миллион тонна. 12, так, 14-ті қарайық. 14 майласпайтын деп жатыр Гүлнұр. Дұрыс, майласпайтын қатты зат. Так, 15. Так, 15-ке кім жауап берді? 16 бутадиен 1-3 дейді Назым. Бутадиен 1-3 жақсы, молодец. 15 қасиет нашар тұрақсыз дейді Гүлім. Жақсы, дұрыс. Ары қарай 17-ні көреміз. Бутадиен 17 Назым бутадиенді стирол деп жазып жатыр. Гүлнұр да жазып жатыр. Дұрыс. Бутадиенді стирол. 18 гевия ағашы. Дұрыс. Жақсы. Табиғи каучук гевия ағашында кездеседі. 19 изопрен дейді Назым. Дұрыс. 20 гүлім изопрен деп жазып жатыр. Так, 20 бізде полимерлену, каучукты алу реакциясы бізде. Так, полимерлену,
Дұрыс. 21 бензин дейді күнір. 21. Дұрыс. Каучук еритін зат бензинде ериді, иә? 22 температура жоғарылағанда дейді шынар. Каучук жұмсарады температура жоғарылағанда. Дұрыс. 23 Лебедев дейді. Дұрыс. Иә, жалпы каучукты синтездеуді бірінші рет бастаған 1932 жылы Лебедев, иә. 24 хлорапрен дейді Гүлнұр және дұрыс хлорапрен. Так, сонымен 25 не болды? 23 бізде Лебедев, 24 хлорапрен. 25 резинке дейді Танара жазып жатыр. Дұрыс, резинке. Классикалық материал ол резинке, каучуктан алынатын зат. Жақсы. Так, 26 көрінбей тұр, я, 27, 28 жауап берсеңдер болады. Каучук жалпы формуласы. Дұрыс. С5H8 гүлім жазып жатыр. Эбонит. Ал 27 бізде С5H8N жалпы каучуктың формуласы, я. Немесе бұл изопреннің формуласы деп айтуға да болады. 28 дұрыс. Эбонит. Асыл гүл дұрыс жазды. 27 дұрыс. Аружан жазды. 27 шынар жазды. 28 эластикалығы. Енді эластикалық дегеніміз не десек болады? Так. Жақсы. Не ғой? Иілімділігі дейміз ба? Жалпы сонда, иә. Жақсы. Сонымен балалар, бүгінгі тақырыбымыз осымен аяқталды. Өте белсенді қатысып отырдыңдар. Соңғы 7 оқушы әсіресе. Молодец. Ендеше басқа сұрақтарың бар ма? Түсініксіз болған немесе дұрыс емес болып қалған сұрақтар болса айтыңдар. Соның барлығын жалпы қайталап кетуге уақытымыз бар әрине. Егер бәрі дұрыс болған болса, я иілгіш, аха. Так, бір синонимі соның есіме түспей қалды жаңа. Одан кейін я сұрақтарың болса сұрасаңдар болады. Ертеңгі сабақты ертерек өткізейік деген ойдамын. Бұйыртса сағат түстен кейінгі уақыт 3-те өткізсек қалай қарайсыңдар? Оны тағы да топта айтар жатармыз, е? Ал сау болыңдар.